Өңір өңірде санитарлық нормалардың сақталуын тәртіп бұзушылықтың алдын алу мақсатында мониторингтік топтар құрылған болатын. Біздің ауданымызда да аудан әкімінің орынбасары Алпамыс Көшкенбаевтың төрағалығымен осындай топ өз жұмысын жүргізіп жатыр. 5-6 желтоқсан күндері аталған топтың мүшелері, аудандық кәсіпкерлік бөлім мен кәсіпкерлік палатасы басшылары, учаскелік полиция инспекторлары мен бақ өкілдері қаламыздағы қоғамдық тамақтану орындары мен сауда нысандарын аралап, бас санитар дәрігер қаулысының орындалуын қадағалаған болатын. Бүгін мониторинг топ өзін кезекті рейдтік шарасын өткізіп жатыр. Жаңағыдай көріп отырғанда біздер кешкі уақытта шықтық. Себебі бүгінгі мақсатымыз енді Ақсай қаласында бір 10 шақты ірі мейрамханалар бар. Енді облыстық бас санитар дәрігердің қаулысы негізінде олардың жұмыс уақыты сағат кешкі 11-де жабылу керек. Өздеріңізбен бірге жаңағыдай ең бірінші Хан шатырға бардық, жабық тұр, қасындағы Вестерн барға бардық, жабық тұр, Тырнава жабық тұр. Өкінішке орай мына жаңа Ақсай қаласына ірі мейрамханалардың бірі Марко Поло сағат 12-де жұмыс жасап жатыр жаңағыдай. Біздер мониторинг групп өзінің алгоритм бойынша осы заң бұзушылықты көрдік, фото видео фиксация жасадық жаңағыдай. Осы мекеменің мәліметтерін жазып алдық жаңағыдай. Аудандық аурухананың эпидемиолог дәрігерлеріне хабарладық, ол жаңағыдай аудандық СЭС маманына хабарлады. Қазір СЭС маманы келіп ары қарай өзінің жұмысын атқарады. Атқарады дегенде жаңағыдай осы заң бұзу үшін олар жаңағыдай жауапкершілікке тартылады. Осыған дейін мейрамхана иелері кешкі 21:00-ге, яғни 9-ға дейін жұмыс жасап жүрген еді. Қаламызда орналасқан мейрамхана иелері аудан әкіміне өз өтініштерін айтып, облыс басшыларына хат жолданып, 23:00-ге дейін, яғни кешкі 11-ге дейін уақыты ұзартылған еді. Соның өзінде өкінішке орай заң бұзушылықтар тіркеліп отыр. Қаламызда орналасқан сауда нысандарының көбісі сағат 11-ге дейін жабық болғанымен, Карал, Тисяча мелочи, Рыбалов автомат дүкендері ескертуден кейін ғана жұмысын тоқтатты. Алдағы күндерде де бұндай рейдтік жұмыстар өз жұмысын жалғастыратын болады. Өтепберген Қарасай, Жайнагүл Жеңісқызы, Тимур Төлепбергенов, Азамат Бабагужиев, Қарашығанақ телеарнасы.